Жаңа жылдық мерекеден кейін табиғи шыршаларды хайуанаттар бағына тапсыруға болады. Себебі шыршалар зообақтағы жануарлар үшін өте қажет, дейді қарағандылық мамандар. Оларды құстарға төсеніш ретінде пайдалануға болады. Аюлар қылқан жапырақты бұталармен ойнағанда жақсы көрсе, ешкі бұғылар сүйсініп жейді. Мерекеден кейін тұрғындар зообаққа 60-қа жуық шырша әкеліп тапсырған. Жануарлар жараланып қалмасы үшін шыршаларды шыны ойыншықтардан түрлі әшекейлерден тазартқан жөн. Жылда біздің қаламыздың халқы Қарағанды мемлекет хайуанаттар бағына осы шыршаларды алып келеді. Әрбір жаңа жыл өткен сайын. Ол біз оксилерге өте рахмет айтамыз. Өйткені бұны далаға тастағаннан гөрі қоқысқа осындай пайдалы жерге пайдаланған өте дұрыс деп ойлаймыз. Біз оларды құстардың астына саламыз жылы болу үшін. Сонымен қатар жыртқыш аңдарға біз мысалы қоңыр аюларға береміз.